Тікелей эфирде Таңнұр ақпаратты сазды бағдарламасы. Қымбатты телекөрермен, бізге кеп жайғасқан қонақпен таныс болыңыздар. Қанатжан Кемелбеков, PhD доктор, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы, педиатрия кафедрасының меңгерушісі. Қош келдіңіз. Қош келдік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Таңғы көңіл күй әдеттегідей өте керемет. Себебі қазір көктемнің нұрын шашқан шуақ күндері. Таңертеңгі көңіл күй де соған сәйкес жоғары. Әдеттегідей осы сіздердің телеарнаңызға сұхбат беруге келіп қалдым. Но тіршілік сол бастапқыда балаларды балабақшаға және мектепке апару, сол жұмыстарды атқарып, қазір осы жерге сұхбат беруге келіп отыр. Қарбалас тіршілік дейсіз ғой. Әрине. Бұдан ары қарай жұмыс басталып кетеді. Өзіңіз қызмет атқарып жатқан оқу орнының бүгінгі тыныс-тіршілігімен таныс болсақ. Біздің жалпы Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы бұл Қазақстандағы медициналық жоғары оқу орындарының бірі және бірегей деп айталамын. Себебі біздің жоғары оқу орында қазіргі таңда бакалавр деңгейінен бастап докторантураға дейін барлық деңгейлер бойынша білім беру бағдарламалар бар және осы бойынша мамандар дайындайды. Жалпы қазіргі таңда Оңтүстік Қазақстан медицина академиясында 8000-нан астам бізде білім алушылар бар. Және соған сәйкес, әр деңгейге сәйкес профессор оқытушы құрамымен де толық жабдықталған. Сонымен қатар білім беру үшін сапалы түрде оларды оқу құралдарымен және қажетті клиникалармен, қажетті лабораториялармен толық жабдықталған және стандарттарға сәйкес келеді деп айта аламын. Енді жастардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін қалыптастыру туралы тоқталып өтіңізші. Әрине, бұл бүгінгі таңда өте өзекті мәселе деп айтуымызға болады. Себебі қазір кезде бұл өкінішке орай індет барлық жерде өзінің көріністерін беріп жатыр. Соның ішінде жоғары оқу орындарында да осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттерді жүзеге асыру үшін үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Мәселен, оған негіздеме, өздеріңіз білесіздер, 2015 жылдан 2025 жылға дейін бізде осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиялық даму жоспары қабылданған, елбасының бекіткен бірінші тұңғыш президентіміздің, одан кейін қазір кезде президентіміздің өзінің тағы осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы өзінің әрбір жолдауында айтып отырады. Соның негізінде жоғары оқу орында, соның ішінде біздің де жоғары оқу орында арнайы жоспарлар құрылады. Сол жоспарлар бойынша жұмыстар атқарылады. Енді менің айтайын дегенім, біздер енді жастарды, мамандарды тәрбиелеп шығаратын болғаннан кейін оларға білім берумен қатар тәрбие берумен де айналысамыз. Сондықтан да осы өскелең ұрпаққа, жастарға осы сыбайлас жемқорлықтың зиянды жақтарын, онымен қарсы күресу жолдарын біз үнемі үздіксіз олармен күресу жұмыстарын атқарамыз. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттердің бірі ол ең бірінші кезекте мәдениетті қалыптастыру. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет дегеніміз былайша айтқан кезде әрбір тұлғаның оның саналы түрде және адамгершілікпен сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұру қабілеті деп айталамыз. Яғни ол әрбір жеке тұлғаның оның азаматтық феномен деп айталсақ та болады. Яғни ол үшін жалпы мәдениетті қалыптастыру үшін қандай әрекеттер жүзеге асыру керек деген сұрақ туындайды. Ол үшін жалпы мәдениет қалыптастыру үшін әрбір тұлға оны тек қана осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұру толеранттылығы ғана емес, сонымен қатар оның бойында адамгершілік, рухани, моральдық тұрғыда, діни, эстетикалық тұрғыда, оның және құқықтық тұрғыда оның білімі болу қажет. Осы мақсатта барлық жоғары оқу орындарында, білім беру бағдарламаларында, соның ішінде медициналық жоғары оқу орындарының білім беру бағдарламаларына арнайы осы пәндер енгізілген сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресу бойынша. Қанатжан, біз осы Қазақстанда өзі жемқорлық жайылмаған сала қалды өзі? Мен енді құқық саласындағы маман емеспін және оны зерттеумен шұғылданбағанмын, бірақ енді бізде енді мынау ақпараттар бар ғой, ақпараттармен үнемі танысып отырамыз.
ол ақпараттарға сүйенсек, әрине барлық салаларда өкінішке орай айтылып жатады, жазылып жатады ол бойынша. Енді оның да ақпараттардың да оңы бар, терісі бар деген сияқты. Сондықтан бұл жерде енді мен өзім жеке өзімнің осы бойынша пікірім, ол өкінішке орай қазір көп бұл мәселе. Сондықтан омен енді біз әрқайсымыз Қазақстанның патриот азаматы ретінде әрқайсымыз өзімізден бастау керек деп айтам. Әрбір тұлға, әрбір жас маман, әрқайсымыз Қазақстан Республикасының азаматы, азаматшасы күресуді өзімізден бастауымыз керек. Азаматтық қоғамның белсенділігі қандай бізде? Азаматтық қоғамның белсенділігі қазір жылдан жылға артып келе жатыр. Оны өзіміз де көріп жүрміз, байқап жүрміз. Жалпы қазіргі жастардың қазақ тілімен айтқан кезде көзі ашық, көкірегі ояу, барлық ақпараттарды біледі. Енді біздің тарапынан оларға бағыт-бағдар беру, оларды дұрыс жолмен жаңа бағыттауымыз керек болады. Сондықтан да осы тұрғыда айта кететін болсам, жоғары оқу орындарында қазір жалпы осы мәдениетті қалыптастыру үшін сыбайлас жемқорлыққа негізгі іс-шаралардың бірі бұл ашықтық. Ашықтық болу керек. Яғни әрбір білім алушы ол өзінің жаңағыдай жоғары оқу орындарында қайбір жаңағыда лауазымды қызметте отырған мамандарға жолығу үшін екеуінің арасында ашықтық болу керек. Және ақпараттар да ашықтық болу керек, қол жетімді болу керек. Және әрбір білім алушы өзінің ойын, пікірін тікелей жеткізе алу керек. Және ол үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру үшін әрине бірінші кезекте білім қажет. Ол білім дегеніміз ол өз мамандығына ғана қажетті білім емес, ол құқықтық білімі қажет, моральдық білімі қажет. Және оның жаңағыдай айтқан кезде осы тұрғыдан оның өз жаңағыдай азаматтық позициясын айта алатындай көзқарасы болу қажет. Және осы бойынша мен айта кетейін, жоғары оқу орындарында көптеген жұмыстар жүргізіледі. Соның бірі мысалы әрбір сессиядан кейін таза сессия деген анкета жүргізіледі. Яғни ол анкетада әрбір білім алушы анонимді түрде өзінің жаңағы пікірін қалдырып, жаңағы жазалады. Және оны тек қана жазбаша емес, ауызша түрде де немесе арнайы сенім ящиктеріне өзінің пікірін қалдыруға да болады. Немесе тікелей қазір кезде әрбір мекемеде, соның ішінде жоғары оқу орнында арнайы, өздеріңіз де білесіздер, конференция офицер деген маман жұмыс жасайды. Ол тікелей осы заңдамалық тұрғыда осы қазір сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттермен күресу бойынша жұмыстарды үнемі атқарып отырады. Және осы мамандармен де бізде бірлесіп жұмыстар жасайды. Сонымен қатар құқық қорғау органдарының мамандары шақырылып, жиналыстар, конференциялар өткізіп отырады, пікірталастар жүргізіледі. Жалпы әрбір жоғары оқу орнында белсенді жастар арнайы комитеті бар. Сол комитетте осындай белсенді жастар өздерінің жаңағы жұмыс жоспарларын құрады және соған сәйкес іс-әрекеттерді жүзеге асырылады. Сонымен қатар мен жаңа басында айтып өттім ғой, ашықтық болу қажет деген сияқты. Осы мақсатта мысалы жоғары оқу орындарының әрбір жиындарында осы белсенді білім алушылар, студенттер қатысады. Және оның олар бекітілген мүшесі болып табылады. Яғни сол жиындарда олар қатысады. Және ол жердегі болып жатқан іс-шаралардан хабардар болады. Және өзінің пікірін білдіреді. Және сол бойынша олар жаңағыдай ары қарай осы жерде алған ақпараттарды қалған білім алушыларға жеткізіледі. Түсінікті. Енді Қанатжан мырза, мынаған тоқталып өтейікші. Осы педиатр мамандығы 2014 жылы ақпараттарға сүйенсек жабылған болатын, 2018 жылы қайтадан бұл мамандық енгізілді. Соның зардабын біз тартып қалған жоқпыз ба? Әрине, бұл негізі педиатрия мамандығы өкінішке орай жабылды. Бізде мынау баллондық жүйеге өтімізге байланысты оқу жүйесінде осы педиатрия маманына деген сол жүйеге сәйкес қажеттіліктің төмендеуіне байланысты бұл мамандық өкінішке орай жабылды. Ол 10 жылға дейін Қазақстанда болмады. Осы педиатрия мамандарын дайындайтын, кадрларды дайындайтын мамандық болмағаннан кейін
Әрине, оның зардабы әлі күнге дейін, қазіргі күнге дейін байқалып жатыр. Мысалы, тұңғыш рет 2017 жылы Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық медицина университетінде, Асфендияров атында педиатрия мамандығы ашылды. Одан кейін бір жыл өткеннен кейін біздің Оңтүстік Қазақстан медицина академиясында ашылды педиатр мамандар дайындайтын білім беру бағдарламасы. Қазір кезде олар интернатурада білімдерін алуда. Енді біз енді келесі жылы осы алғаш түлектердің бітіруін күтіп отырмыз. Алғашқы түлектеріміздің саны енді бірінші мамандық боп 10 жылдан кейін ашылғаннан кейін 9 түлегіміз бар. Одан ары қарай енді түлектердің саны артады. Ол да бір көңіл қуантатын жағдай. Міне осы аралықта бізде педиатр мамандарының тапшылығы тек қана оңтүстікте ғана емес, бүкіл Қазақстанда сезіліп жатыр, әлі де сезіліп жатыр. Себебі мынау қазақта сөз бар ғой. Торғай сойса да өзі қасапшы сойған дұрыс деп, сол сияқты әр саланың өзінің маманы болған дұрыс. А Қазақстанда білесіздер, соның ішінде оңтүстік аймақта бізде осы Түркістан облысы туу көрсеткіші бойынша Қазақстан Республикасы бойынша бірінші орында. Ол деген сөз педиатр мамандарына қажеттіліктің өте жоғары деңгейде екенін көрсетеді. А педиатр мамандарының өзі ары қарай біліктілігіне қарап бөлінеді. Педиатр маманы, неонатолог дейді, 28 күнге, бір айға дейінгі нәрестелерді қарайды. Солардың патологияларымен, солардың күтімімен, солардың тамақтануымен шұғылданатын маман. Сонымен қатар балалар хирургі деген мамандарға бөлінеді осылай. Енді мен тағы да айта кетейін, осы 10 жыл мерзім ішінде педиатрия білім беру бағдарламасы жабылғанымен бізде резидентура дейді, яғни олар ең жоғарғы сала. Резидентура білім беру бағдарламасында педиатрия білім беру бағдарламасы болды. Бірақ өкінішке орай ол жерде кадрлардың саны дайындау шектеулі. Максималды тұрғыда 20 маманнан минималды тұрғыда 2-3 маманға дейін жылына шығарып отырды. Бірақ ол мәселені шешпейді толығымен, мамандардың тапшылығын. Сондықтан да енді болашақта бұл мамандың қажеттілігі сезілгеннен кейін, қазір Қазақстан Республикасы бойынша бұл мамандықтардың бәрі ашылып, бұл мамандық бойынша жаңағыдай білім берушілерді маман ретінде дайындап шығару көзделді және жүзеге асырылып жатыр. Енді алдағы уақытта бұл мәселе шешеді деген ойдамыз, шешіледі деген ойдамыз. Жалпы қазіргі таңда педиатрлардың алдында қандай проблемалар тұр? Қазіргі кезде педиатр мамандарының алдында мәселелер өте көп. Соның ішінде осы балалардағы ең бірінші мәселе балалардағы аурушаңдық пен мүгедектік және өлім көрсеткішін төмендету. Сіздерге білесіздер, денсаулық сақтау министрлігіндегі ең негізгі алға қойған міндеттердің бірі ана мен бала денсаулығын қорғау. Яғни соған сәйкес ана мен бала аурушаңдығы мен өлім көрсеткішін төмендету. Сондықтан осы сала бойынша негізгі, осы берілген тапсырма бойынша негізгі мәселе осы көрсеткіштерді төмендету. Және сонымен қатар болашақ бізде сау, дені сау ұрпақтарды тәрбиелеу осы негізгі алға қойған міндеттердің бірі болып табылады. Осы мәселелер енді қазір көзде өте жиі көтеріліп жатыр. Республикалық деңгейде министрлік тарапынан және оны белгілі бір жолға қойып жатыр. Және ол тікелей қадағалауда осы мәселелер. Түсінікті. Енді бала иммунитетін қалай көтеруге болады? Бала иммунитеті, жалпы иммунитет дегеніміз ол ағзаның сыртқы ішкі ортаның зиянды әсерлеріне қарсы тұра білу қабілетін айтады. Ол жалпы иммунитетті бізде мынау былайша қарасақ, иммунитетті бір дәрумен немесе иммунитетті бір дәрілік затпен көтеру деген бір ұғымдар тұрады, ол дұрыс емес. Себебі иммунитетті дәрімен емес, иммунитетті дұрыс күн тәртібі режимін қалыптастырумен, дұрыс тамақтанумен, дұрыс күтіммен қалыптастыруға болады. Екен ол адамға берілген бұл табиғи үрдіс. Сондықтан да егер де баланың күтімі дұрыс болып, оның жаңдай режимі дұрыс қалыптасатын болса және тамақтануы өз жасына сәйкес қарастырылатын болса, онда иммунитетті біз және сонымен бірге физикалық шұғылдану әрекеттерін жүргізетін болсақ, онда дәрі-дәрмексіз ақ иммунитетті қалыптастыруымызға болады. Сонымен қатар алдын алу шараларын, профилактика шаралары дейді ғой, соны дұрыс жүргізе берсек, мысалы әрбір кезде өзінің сезондық кезеңдік аурулар деген болады. Сол кезде сақтық шараларды дұрыс сақтай білсек,
және гигиеналық тазалық шараларын дұрыс жүргізе білсек, онда біз бала иммунитетін не толық тосқауыл бола аламыз және қалыптастыруға жағдай жасай аламыз. Осы көктемдік әлсіздікті қалай жеңуге болады? Маман ретінде кеңесіңіз болсын. Көктемдік әлсіздік, ол әрине ол ұғым бар. Көктемдік әлсіздік ол жалпы білесіздер, көктем мезгілі бұл табиғаттың қайтадан жан бітіп, жаңа тіршілігі жаңаратын кезең. Соған сәйкес адамның ағзасы да гармония дейді, үйлесімдік тұрғыда соған сәйкес қайта қалыптасу үрдістері басталады. Соған сәйкес қайта қалыптасу үрдістері бүкіл ағзада жасушалық деңгейден ағзалық деңгейге дейін жүріп жатуына байланысты. Ең негізгі жаңағыдай жолдары бұл, жаңа мен тағы да айтпақтап өткен ғой, баланы сол кезеңге сәйкес күтім киінудің күтімі, тамақтану күтімі жүзеге асырылатын болса, дене шынықтыру, таза ауада серуендеу, бұның бәрі дұрыс қалыптасады деп ойлаймын. Мұны бұрынғы кезде, көктемгі кезеңде дәрумен жеткізбеушілік кезеңмен байланыстыратын. Ол кезде адам ағзасында гиповитаминоз немесе авитаминоз деп. Ал қазіргі заманда, дәл қазіргі заманда гиповитаминоз, авитаминоз деген ол болмау керек. Себебі неге? Дәруменнің тапшылығын алдын алу, тапшылығы болдырмау үшін ол заттарды біз білуіміз керек, қандай заттарды. Көбінесе ол көкөністер мен жемістерді. Ал қазір білесіздер, жыл 12 ай қазір дүкендердің сөрелерінде көкөністер мен жемістерге қол жетімділік бар. Сондықтан да бұл дәрумендік тұрғыдан жетіспеушілік өте сирек деп айта аламыз. Әрекелді. Қанатжан мырза, келіп өзіңіздің пікіріңізді, ойыңызды білдіргеніңізге рахмет. Жұмысыңызға толық табыстар тілейміз. Барша патша көңілді көрерменге таңғы тілегіңіз. Рахмет. Жалпы бүгін шақырып, осындай мүмкіндік беріп отырғандарыңызға, сіздерге және басшылықтарыңызға үлкен алғысымды. Негізгі айтатын менің тілегім таңертеңгі жалпы барша қазақ еліне, жалпы осы Шымкент шаһарының тұрғындары мен қонақтарына әрқашанда дендеріңіз сау болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын, әрбір отбасыларыңызда өсіріп мәпелеп отырған ұл-қыздарыңыздың рахатын көріңіздер және олардың денсаулығы мен күтіміне назар бөліңіздер. Егер де аурудың алғашқы белгілері, нышандары анықталған кезде дер кезінде маманның кеңесіне жүгініңіздер, өз бетінше ем қабылдауды жүргізбеңіздер деп айтар едім. Сіздердің жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Өзіңізге де толағай табыстар тілейміз. Қымбат көрермен, бүгін бізде қонақта болған PhD доктор, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы педиатрия кафедрасының меңгерушісі Қанатжан Кемелбеков мырза болды. Біз бағдарламамызды әрмен қарай әуелеккен әсем әнмен жалғаймыз.